екінші саласынан бұл кеңесім баяндап білдірейін сөз егесін селден нақып жырау алған екен раушан мен көріғылының әңгімесін нақыптан алдым мұны жаздым мен де жадалып жырлап бердім әрбір жерге баспаған бұл тарауы басылмаған қол жазба келе жатқан бірден бірге сырт етіп ішке сақтап жүрмейін деп жарыққа шығарғаным алып тілге айтамын жауда қалған күләйімнен азарды берген шағдат ғаріптерге ақанай мен кейін қалған күләйім бабалының көңілінде көп уайым дұшмандарда қалып зар жылап соларды айтпай қалай шыдап тұрайын ғарып тіктен шекті бұлар ақ ұқ ай қайғы менен өтті күндер бір талай екі батыр елін іздеп қашқанда жүкті болып қалған екен ақанай жүкті болып туарына таянды ұзақ өмір болмады бұған баянды бір күн ұйықтап жатыр еді ақанай пірлері кеп түсінде берді аянды біздің білсең қауыс қияс қырық шілтен құлағың сал сөз айтамын енді мен тағдыр бітіп ажал уақтың таянды бұл дүниеде көп тұрмайсың балам сен жолдас қой деп ойлама опасыз жалған дүниені сүректі демі таусылса кім табады шараны тағдыр дағы жазылмыш өмірі бітсе тамамы тоғыз ай он күн өткенде күн бесінге жеткенде Көр көршінде туасың ішіндегі баланы құдіретімен жаратқан емшегіңнен сүт шығып сонан қорек алады тумастан бұрын жайылған қызыл басқа хабары ғылы батыр атанып пірлерінен баталып, алып ұрыс салады шілтендер мұны айтып кетіп қалды ақанай көп күн жүрмей сырқаттанды сүректі тағдырдағы уақыты жетіп бір күні ажал жетіп қазаланды лақатқа ақанайды қойда парып күләйім естен таңды мұңлы саламат көршінде туды бала сақтады құдіретімен жаппар халық шілтендер алды орап келе сала емізді аузына салып мама сүт шығып қурап қалған қой емшектен бұзылмай бір қалыпты жатты тәні емшектен шыққан сүтті татиды бал бабалы білмейді мұны баққаны мал пірлері жеміс беріп баға берді берген соң мұндай қорек хақ зұл жалал пірлері қойды тесік жатқан көрге айып іс хақ ісіне пәлендерге баланың көрген барып атын қой деп жаратқан бұйрық берді шілтендерге балаға жеміс берді шілтендер кеп құрметтеп бағып жатыр осынша көп кеңесіп ақылдасып бірлікпенен баланың атын қойды көріғылы деп баланы қырық шілтен таза күтті бала үшін етіп жатыр көп қызметті есі еніп күннен күнге аяқ басып далаға кіріп шығып жүріп кетті күләйім жылап жүрді мұңлы қарып, бабалы жүре берді жылқы бағып бір күні көріғұлға кездесіпті молаға жақынырақ келіп қалып бір жылқы толыбайдан қалған еді бұрыннан ғаждам сатып алған еді Толпардың нәсілінен болған жануар жылқының бәріне бас болған еді жануар өсіп өніп көп болыпты бабалы көп жылқыға кеп қосыпты таң атып боз биені түстеп жоқтап қайғысы бабалының шоқ болыпты іздейді көзін салып әр тараптан көзге ыстық жастайынан өзі баққан аралап тау мен тасты таппай жүрсе боз бие келе жатыр мола жақтан мұны көріп қуанып қалды бабалы көп молаға жақын келді шамалы дұға етіп кетейін деп басына ақанайдың қабіріне барады аттан түсіп тура келді басына бетін жуды көзден аққан жасына жалаң аяқ ізін көрді баланың қабірінің келген кезде қасына кейін тоқтап тұра қалды шегініп аққан көзден жасын сүртті бекініп қарап тұрса тура енді молаға кіріп шыққан ізі жатыр көрініп бабалының қорқу кірді өзіне жасын алып барып еді көзіне ол уақтағы адамзаттан тәні жоқ назар салып қарап тұрса ізіне балалықтан ізі келмес шамаға кідірместен тура енді молаға не де болса ақиқатын біле алмай іші толып қайта берді санаға. сақтанады мұны ешкімге айтпады қуанғаннан жүрегіне аспатпады. ақиқатын өз көзіммен көрем деп ерте барып аңылып жатып байқады таса жерге бабаң барып бұғады бұл моладан бала қашан шығады алыс жерге атын қойды тасалап бабалының бір көрмекке мұраты шықты бала бір уақытта қабірден жұмыртқадай сары ұздан жаралған бабалының қабыл болып тәубасы іздегені мүсәпірдің табылған топырақтан қорған салып ойнады көрген сайын жамалына тоймады сырттан көріп қайтып кету болмас деп ұстап алып қайтайын деп ойлады мұны ойлап түрегелді бабалы ақырын басып дәл қасына барады ұстайын деп қолын бабаң созғанда сезіп қалып арт қарады ұстатпады қашып кірді молаға көрге барып қол созуға болама, ма күләйімге енді мұны айтам деп күн батқан соң үйге келді қонаға ана жаным сөз айтамын құлақ сал етсе жаратқанның еркі бар енді маған не бересі сүйіншік тілегіңді берген шығар сол жалал екі бекзат кеткен жақтан келмеді ақанайдың батты бізге өлгені көршінде бір арстан туып ақиқатын біздей ұғлың көргені жоқ болған соң боз биемді қарадым ей анажан енді оңалар талабың дұға етуге барып едім қабірге жалаң аяқ ізін көрдім баланың ол күн саған сыр айтпадым барар деп қуанғаннан сом жүрегін жарар деп әуел өзім ақиқатын білейін жалған болса ұят болып қалар деп мен қуанып бездім тіпті жылқыдан үш күн болды қалдым тағы ұйқыдан не екенін сол баланың білем деп аңылып жаттым ерте барып сыртынан көп моланың аңылып жаттым жанында бейперзенттің береке жоқ малында бір жағында тесігі бар қабірдің сыртқа шықты сәске түстің шағында анық көрдім өз көзіммен бал екен сүйген ерге жаратқан хақ жар екен Әптен байқап анық көрсем шамасын жеті жасар баладай ақ бар екен жеті жасар баладай ақ ізі бар құралайдай еген көзі бар шыққан жері ақанайдың қабірі туды десем келе тұғын жөні бар бұл баланы туған шығар ақанай қайғы қасірет өтті бастан бір талай өзің барып көремісің анажан, жан тілегіңді берген шығар бір құдай ол күләйім мұны естіп шылады, бас айналып есі кетіп құлады біраз жатып ақыл есін жиған соң бабалымен мола жаққа шығады ай батқан соң шықты кеуі далаға кідірместен тура келді молаға көрдің іші шам жаққандай ыраушан жаратқанға шәк келдіріп болама. құлағың сал бұл сөзімнің күшіне бейсенбінің келген екен кешіне ала бір бүркіт аш арыстан секілді анасының жатыр екен төсінде қалыбында жатыр екен анасы тірліктей бұзылған жоқ тәнесі сол уақытта бір топ адам кез келді бұлар қашып жаттанадай арасы қырық шақты адам сәлдесі бар басында тізе бүкті ол қабірдің қасында бала шығып сәлем беріп қол алды данышпандық ақыл берген жасылға. тыңдағанға әрбір сөзім келісті келіспесе кім тыңдайды терісті өрік мейіз құрма және әртүрлі беріп жатыр бұл балаға жемісті көріп тұрды күләйім мен бабалы шілтен екен бұл адамның тамамы бір бұл емес қай уақытта түн болса сылап сипап қайтады екен баланы әумин деп қол көтерді дұғаға көр ғылымды, тапсырдым деп құдаға таң атпай ғайып болып жөнелді ақиқаттан ғайыпты пірлер тұра үйге қайтты бабалы мен күләйім біз мұңлыққа жар бола көр құдайым қалай етсек ұстайымыз деп баланы бұрын құдан қатты болды уайым көп әлеумет бұл сөзімнің сәлміні, шекер балдай боп сөзімнің әрбірі сырттан тұрып ұстай алмай бабалы әлек болып бірнеше күн аңлиды ұзамады әгә шықса алысқа бабаңдағы тұрысып жүр намысқа ұмтылғанда көрге еніп кетеді жаяу түгіл аттан ғозат жарысса бұл қабірге кірейін десе аузы тар көрге кіріп алатығын қандай ар құса болып зағыпырандай сарғайып күләйімге бабаң келіп етті зар мендей ұғлың қаза жетіп өлмейді тілегімді жаратқаным бермейді қапа болып қасіретінен қартайдым ұстай алмай шерменде болдым мен дейді. мұңлы болған күләйім мұны естіп жылады перзентпен ерден айрылған жыламай нағып тынады жалғыздық жапа тартқызды ағайынның жырағы жайымды айтып жалынсам дұшманнан сағым сынады біздей ғарып пенденің болмады қабыл мұраты бір аллаға жат етіп түнімен жылап шығады түн ортасы өткенде таңға жақын жеткенде көз ұйқыға кеткенде түсінде аян береді көтер балам басыңды көзіңнен тый жасыңды өлген қозың тірілді тірілгені емес пе енді бақтың ашылды Жалғызда болсаң мыңмен тең көршінде туғызды көр ғұлыдай асылды өзіңнен даңқы зор болып дұшманға даңқ шашылды Шалған деп білме сен мұны сіз түгіл берген жаратқан халқыңа бүкіл белгіні жаһаннан асқан ерлігі балаңа жолдас боламыз қысылған жерде сүйейтін Пірлеріміз белгілі арыстандай айбатты қатардан артық қайратты баланың атын біз қойдық көрден шыққан көрі ер жеткен соң қолғастайды найзасын кегің дала тегізеді пайдасын Эй ә, күләйым қапа болып жылама ұстайтұғын біз айтайық хайласын баяндайық сізге тура жөністі, базар барып алғын дейді жемісті көріғылы ершігіт болып келатыр, тірі болса кеңейтеді өрісті дайын етіп өзіңді шақ еткейсің өзің аулақ таса жерге кеткейсің ол қабірдің бірте бірте аузынан ұзақ қылып жемісіңді төккейсің бала шығып жемісіңді көреді дәмін алса таусылғанша тереді адамзаттың нәпсі деген жауы сонда сенің тілегіңді береді осылайша берді бұған аянды таңда жақын атарына таянды осыны айтып ғайып болды көзінен ұйқысынан сол уақытта оянды оянған соң түс екенін біледі қуанғаннан жарылғандай жүрегі бабалыны қасына ертіп күләйім шаһар жаққа ерте азанда жүреді. қаласынан алды түрлі жемісті жемісті алып ол қабірге келісті қырық шілтеннің айтқанымен молаға ұзақ етіп біраз төгісті боз бие екен көп жылқының анасы әсте жаман болмайды екен баласы соның бірін ұстап мінді шылқыдан, Құста болса ұстарау деп шамасы қыз баласы киер киім құрпыдан жаяу озбас деп ойлайды шылқыдан, бір тасаға атын қойды жасырып аңлып отыр шығама деп сыртынан бала шығып ол жемісті көреді дәмін алып таусылғанша тереді бабалыны аңлып жатқан білмейді жатқан жері көрінбейтін жер еді тере тере ұзап кетті қабырдан қырдан асты бауырдан жемістерді қызыққаннан уыстап айырмайды екі қолын ауыздан енді бабаң атқа мініп желеді құрықталып таса жермен келеді Еш нәрседен хабары жоқ көрұғлы дәл қасына келген кезде көреді көргеннен соң кейін қарай қашады бабалыда атқа қамшы басады жетпек түгіл көрмей қалды қарасын енді бабаң қайтемін деп сасады бұл балаға жете алмады шапқанат, Осын шаман еткен жүйрік адамзат күләйімге не бетімді айтам деп өлімнен де күшті болды бұл ұят бұл не деген адамзаттың тағысы көр аттан озды шабысы бала шығып жеміз тере кеткенде шілтендердің келген екен бәрісі бабалының әр мақсаты табылды қос жолбарыс қарсы қарап шабылды тесігі де бітіп қапты қабірдің жүре алмады жолбарысқа жалынды сонда бала жолбарысқа сөйлейді өзім басша қорқа дүрмін мен дейді арт жағымда келе жатыр бір дұшман пірім болсаң жолымды босат сіз дейді мені қуып келе жатыр бір дұшпан жаяу қашып шаршап келдім алыстан жалғаншының адамынан қорқамын есігімді босатсайшы арыстан құрық алып шауып келді бабалы бала қашты бетіне алып даланы тауға қарап қашып кетті жеткізбей бабаң жылап айтты мынау наланы сұрасам да тәңірім тілек бермедің артық шығар мұнандағы өлгенім қырық шілтен жалған бекен айтқаны өңім десем түсінбей қуып жүргенім тауға келсе асқар асқар бил екен белден асса бір топ адам жүр екен сәлем бері бабан келіп қараса ортасына баланы алып тұр екен бабалыға берді бұлар жауапты бала қуып болдырыпсың бір атты қашқаныңды ұстап тұрмыз біз балам мұхтажидан алайық деп сауапты бұл жұмысты қайдан білсін бабалы шілтен екен бұл адамның тамамы жазым болып және қашып кетер деп аяқ қолын байлап берді баланы жолың болсын бақытты бол балам деп ғайып болып кетті бұлар жөніне көңілі тазы бабалы ер қуанып көріғұлыны алып қайтты еліне сонда бала жасын алды көзіне құлағың сал көрғұлының сөзіне қол аяғым шешіп жібер ағажан қырық шілтен айтты бүгін өзіме Қашқан менен енді қайда барамын тасқа тиеп ойылып қалған табаным сізді тастап ешбір жаққа қашпаймын шілтендерден жаңа тиді хабарың байлаған жіп қиып барат білегім Өзің менен қалмай бірге жүремін менен мені аясаң ағажан сұрайтұғын сізден мынау тілегім аға енді амалы жоқ көнейін көрге кіріп мен анамды көрейін ақ сүтіңе риза бол деп анажан тым болмаса арыздасып келейін бабала айтты көріұлы жан жасыма рахымы келді көзден аққан жасына байлауынан шештармансыз болсын деп анасының алып келді басына келсе аузы бітеліпті қабірдің сөзін тыңла көріғұлыдай сәбидің құмар болып келіп едім көрмекке жаратқан хақ құдіретіңе не қылдым емшегіңді мауқым басып иіскеп тарқамады көңілімдегі құмарым кірейін десем бітеліпті бізге жол бір көре алмай көңілімде қайғы мол хош анажан қияметте көрерміз бізге берген ақ сүтіңе риза бол баланы алып бабан келді қуанып бейшаралар басын қосты қуанып мұны көріп жүгіріпті күләйім тағат қалмай көзден жасы шұбалып көрі құшақтап аттан түсірді үйіне әкеп шәрбат суын ішірді қазір өлсем арманым жоқ көңілімде жібек баулы қолға берді құсымды қарағымды өңімбе осы көргенім өңім болса тіріліпті өлгенім түсінбе деп қорқып тұрмын әлі де жаратқан хақ Распа осы бергенің құрбан етті маңлайдағы барымды малым түгіл пида еттім жанымды медет беріп шілтен пірім жар болса Дұшманымнан алып берер арымды Қайғы менен жасып қалған сүйегі қорап қалған қос емшегі иеді шыбын жанын бидай етіп күләйім ақ бетінен қайта қайта сүйеді ажары бар сусын мейірі қанғандай жылап жүрген жетті тарманы жалғандай күн күн сайын өсіп келет көр тірі болса намыс арын алғандай Соны менен, келді он жасына құс ұшырмай асырады басына дұшмандарға көрсетпейтін күләйім бір күн шығып келді балдар қасына Асы ойнап ұтылып Да қалады ұтылған соң қайдадан тартып алады мейлі кіші мейлі үлкен болса да лақтырып шыдатпаны баланы үлкен менен қарамады жасына ұрады деп бала бармайды қасына бір баланы жығып салып астына шеке тамыр салып жатыр басына бала айтты өз басыңа жетерсің қаңғып жүріп бахадүрлік етерсің әкемізге баян етсек біз барып бұл қалада бір күн тұрмай кетерсің кім шақырды саған көр деп қызықты ойнайын десек ешетпейсің түзікті атамызға ұрғаныңды біз айтсақ сенде қаңғып бір күн тұрмай кетерсің бұл баланың ашуланып сөзінен ашуланып жасағызды көсінен үйге қарай келе жатыр көріғылы, анасының сұрайын деп өсінен. анасының келді бала қасына рахмы келді көзден аққан жасына қандай бала саған тиген қалқам деп қолын салды сипайын деп басына қарап тұрсам кім тиеді өзіме ұза болып жасалғыздым көзме. көзіме қасірет тағын шешесіне шағынған құлағын сал көрғұлының сөзіне бірдей ұғылың рең түсі солғандыр, қайғы дертке ішім бүгін толғандыр, ел жұртымды жасырмай айт ана жан біздей қозың қайдан пайда болғандыр. бір баланың сөзі маған бәнд болды ішім толы қайғы менен дерт болды біз кімдерден пайда болдық ана жан шыдай алмай іші бауырым от болды мұны естіп жылай берді күләйім амалым жоқ бұған шық қылайын бір жақсылық көрдім бе деп жүргенде және қайдан пайда болдың уайым бір ақ сұңқар түсіп еді қолыма құрбан еттім шыбын жаным жолына мойны зүлгір тұшман иттің балдары кез болды ғой маңдайымның сорына әгәр айтсам мұнда тұрмай кетеді айтпай қойсам қайғымен жүдеп бітеді не де болса лаж жоқ күләйім баласына елді баян етеді балам сені қасіретте қып қоймайын талдап сөздер ретімен жайлайын құлақ салып жақсы тыңла қарағым жасырмайын бәрін баян айлайын біздер келіп бұл қалаға кез болдық әуелден ақ дұшман итке сөз болдық бұл шағдаттың бізге өтіп тізесі көрмегенді көріп қалқам қор болдық ағып жатқан бұлақ сөйтіп шөл болды екі батыр дұшмандарға қор болды раушанбектің көзін ойып зарлатты нәрсені көрмейтұғын көр болды сен туған соң жүруші едім қуанып екі бектен айрылғанда суалып, алып қорлықтарын ұмытпай Қайғы менен кетті әжең қуарып қайда жүрсең болсын алла панамыз Үргеніштір, балам сенің қалаңыз қасіретпен біздер қалдық заршылап қашып кетті әкең менен тағаңыз айтып берді осылай деп анасы құғдай тыңлап тұрды баласы кезекпенен анасымен сөйлескен көрі құлының сөзін тыңлап қарашы алланың добы дүр адамның басы құзғынға жем болсын дұшманның көші тірі болсам мен қылармын сауғашы анам сізді бір аллаға тапсырдым тірі болса барып көрсем атамды шығарайын ішімдегі қапамды бір оралып мен алармын батаңды рұқсат бер кешір ана қатамды мұны естіп ол күләйім шылады, сөйлей алмай біразырақ тұрады бір уақытта бас көтеріп ес жиып баласына айтты сонда мынаны барар жерің үргеніш деген ел болар атырабында біл деген бел болар және туды қияметті күн бізге бұл анаңның көрген күні не болар он екіде жас толмаған баласың жолдасың жоқ жалғыз кетіп барасың жаратқанға тапсырдым сені бар балам жол көрмеген әлі қандай боласың хақ ісіне әрне етсе амал не раушанбек пен ғажденбекке сәлем сәлемде аман есен онда барсаң қарағым қалдырмағын дұшмандарда анаңды рұқсат алды анасынан жас бала қару жарақ салдала. Шол жол жаптығын сайлап алып бір күні бабалымен атқа мінді бұл бала бабалы тау алып келді қимайды жіберуге көріғылы ерді еменнен садақ иіп оғын жонып баланың арқасына таңып берді садақтың тартуында біліп алды есі еніп көріғұлы бек ақылданды бабалы таса жермен алып келіп баяғы ғаждам қашқан жолға салды сол жерде қош айтысты жылап тұрып бабалы қолын сүйді мойын бұрып ізінен тұлпарлардың айрылма деп қоштасып кетті бабаң кейін жүріп бұлбұл сайрар қапаста келе жатыр көріғұлың боз бие мен әсте әсте жөней берді ошал ұғұлан екі көзі шапырашты көрмек болып елдеріні үрген шаһар белдеріні әр асудан асып келет, байқап қарап жолдарыны жалғыз өзі топтай болып ұзатылған оқтай болып жанып тұрған шоқтай болып белдеріне кемер бағлап дұшпан сөзі жүрекке дағылап алла дияп, жолға тартып бір аллаға зар зар иғылап дариядайын қайнап тасып жош ұрады хәдден асып жалғыз өзі жол тартыпты шөлде таңмен араласып қабат басты таумен тасты боз биеге қамшы басты неше күндей тынбай жүріп небір биік таудан асты ай шолпан жұлдыз су түбінде ойнар құндыз жалғыз өзі келе жатыр қырық бір кеш қырық бір күндіз жүрегінің парасыны мұнша алыс арасыны, қырық күн тамам біткенінде көрді шәнбіл қаласыны ынтызар болып елеге, кездесті неше белеге, аман есен бек жетті өзінің елеге. жалғыз жүріп бала шөлдеп торықты ел шетінде бір шопанға жолықты бұл шақардың қандай аты не деп бұл шопаннан ел мәнісін сұрады шопан айтты түрікпен деген ел деді Үрген шақар шәнбіл деген бел деді халық егесі ақыл деген ханымыз өзің кімсің танымадым мен деді көріғұл айтты мен де түрікмен боламын жолаушымын ел мәнісін сұраймын түрікпен елде бір танысым бар еді әкәр білсең соған барып қонамын шопан айтты жолаушысың сен өзің ел мәнісін көп білмеуші ем мен өзім біле қойсам танысыңды сілтейін кімде болса атын айтшы сен өзің толыбайдың баласы еді раушанбек аты шыққан әркім білер асыл тек осы уақытта бары жоғын білмеймін бірі оның аты еді ғажданбек шопан айтты бұлар болса танысың әлде қандай әлде жақын алысың осы уақытта біреуі бар бірі жоқ білгенімнің мен айтайын мәнісін ғаждан бекте заманында бек болған арғатасы теке текежаумы тек болған осы күнде ғаждан бегі тірі дүр раушанбектің өлгеніне көп болған әкесінің өлгендігін бала білді алланың тағдырына мойын сұнды елінен теке жаумыт сұрап жүріп үйіне тағасының келіп қонды үйіне тағасының келіп қапты таныды сұрамай ақ асыл затты құшақтап ғажденбектің мойынан жас бала өксіп өксіп шылап жатты тағасы есін білмей құлап қапты баланың кім екенін танымапты көтеріп басын жерден есін жиып қарағым кім едің деп жөн сұрапты айтады сонда бала көргендерін ақанай қаза жетіп өлгендерін қырық шілтен жәрдем беріп көрде туып қалдырмай айтып өтті келгендерін сәлемін күләйімнің айтты және заржылап анам қалды ол бешара. қалдырмай дұшмандарға алып кеттеп, көп сәлем айтты сізге анам және солай деп сөзін бала тәмәм етті танып дүр сұрамай ақ қаждан бекті. тағасы көріғылыны көргеннен соң аллаға мың мәртебе шүкіретті. қолында ғажданбектің болды бала әкесі өлгеніне көңілін ала көрұлы балиғатқа келе берсін айтайын ғажданбектен бір сөз және еліне ғаждам раушан келген екен раушан көп ауырып өлген екен ел жұрты бірлікпенен ғажданбекке ортадан бір қыз алып берген екен жүреді ғаждан бектің көңілі тасып сұлуды еткеннен соң тәңірім нәсіп перизат құсни зиба сақып жамал сыртынан көрген жанның бәрі де ашық сыртынан көрген жандар ашық болған барша гүл ғажданбекке нәсіп болған мүләйім сөзі шырын балдан тәтті етеді көрі ғұлыға жанын құрбан